Әлемде балалардың 30%-ы кибербуллингтен зардап шегеді. Бұл кибербуллингті зерттеу жөніндегі ғаламдық орталықтың мәліметі. Ал ЮНЕСКОның дерегінше мүмкіндігі шектеулі оқушылардың 70%-ы онлайн буллингке ұшырайды екен. Біріккен Ұлттар Ұйымы бұған ғаламдық деңгейде назар аудару керек деп отыр. Әлем елдері кибербуллингпен қалай күресіп жатыр? Мұны Ернат Мельсұлынан білейік. Қайырлы таң, Ернат. Сонымен әлем елдерінің тәжірибесі қандай екен? Қайырлы таң. Қайырлы таң әріптестер, шынында кибербуллинг бұл белгілі бір елдердің емес аймақтың ғана емес, бұл ғаламдық мәселе. Әсіресе жастар үшін қауіпі зор, тақырыпты, шартарапты жалғастырам. Біріккен Ұлттар Ұйымының тағы бір мәліметіне сүйенсек, әлем бойынша интернетте ең белсенді қолданушылар 15 пен 24 жас аралығындағы жастар. Бұл тақырыпты, шартарапты жалғастырам. Халықаралық сарапшылар кибербуллинг кеңінен етек алған елдердің рейтингінде Үндістан, Бразилия мен АқШтың көш бастап тұрғанын айтады. Құрама штаттарда онлайн әлімжеттік көрген балалардың 20%-ы өзіне қол жұмсауды ойлайды екен. Мамандар балаларға кибербуллинг жасаудың негізгі себептерін былай көрсетеді. АқШтағы балалардың 61%-ы түріне байланысты онлайн кемістікке ұшырайды. 25%-ы оқу үлгеріміне қатысы цифрлық әлімжеттік көреді. 17%-ына шыққан тегін бетіне басады. Басқа себептерге сексуалды әлімжетті, қаржылық жағдай және діни сенім жатады. Цифрлық әлімжеттіктен балалар ғана зардап шекпейді. Мұның зияны үлкендерді тартып жүр. Әлемдегі ересектердің 40%-ы кибербуллингке ұшырайды. Олардың 23%-ның ұйқысы бұзылған. 49%-ның кибербуллингке ұшырауына саяси көзқарасы себеп болған. Екінші орында сырт келбеті, сосын ұлтына қатысты қағажу көрген. Әлемнің бірнеше елінде кибербуллингке қарсы заң қабылданған. Алыстан бастамай мына іргеміздегі Қытайды алайық. Бұл елде балаларға кибербуллинг жасауға тыйым салатын және алдын алатын заң биылғы жылдың 1 қаңтарында қабылданды. Құжат бойынша кінәлілерге 50.000 юаннан 500.000 юанға дейін айыппұл салынады. Бұл 3 миллион мен 30 миллион теңге аралығындағы сома. Кейінгі санақ бойынша Қытайда интернет қолданушылар саны 1 миллиард адамнан асады. Оның 191 миллионы балалар. Осындай заң жақында Жапонияда қабылданды. Күншығыс елінде интернет бетінде әлімжеттік жасағандар 1 жылға қамауға алынып 300.000 иена айыппұл төлейді. Бұл шамамен 1 миллион теңге. Бұған дейін айыпты адам тек 30 күнге ғана қамалып, 10.000 иена, яғни 33.000 теңге төлеп құтылатын. Ирландияда 2018 жылы кибербуллингке ұшыраған Nicole Fox есімді жас қыз өзіне қол жұмсап, елде үлкен шу болды. Бойжеткеннің анасы 35.000 адамның қолын қойдырып, ақыры 2021 жылы арнайы заң қабылдатқан. Содан бері онлайн әлімжеттік жасағандар 5 жылға сотталып, 2.5 миллион евроға дейін айыппұл төлейді. Бұл 1.230.000 теңгеге жуық ақша. Қазір елде кибербуллинг бойынша 105 адам қамауда отыр. Енді Никольдің анасы Еуроодақ көлемінде заң қабылдау керек дейді. Қызым Николь кибербуллингтің құрбаны болды, қыршын кетті. Баламнан айырылғанда өмірден түңілдім. Менің қасіретімді ешкімнің басына бермесін. Осындай қайғы қайталанбас үшін бүкіл Европада кибербуллингті қатаң жазалайтын арнайы заң керек. Дене жарақатына қарағанда интернет арқылы жасалған зорлық-зомбылық салдарын мидан шығарып тастау өте қиын. Зерттеу орталықтары балаларға кибер шабуыл көбірек жасалатын әлеуметтік желілердің де реттік тізімін анықтады. Ең зиянды үштікке YouTube, Snapchat және TikTok кіреді. Жалпы мамандар әлеуметтік желінің әлегін азайту үшін балаларға цифрлық әлемдегі мінез құлық туралы жан-жақты толымды ақпарат берген дұрыс дейді. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде әріптестер. Рахмет, Ернат. Шынымен де, әлеуметтік желіде, болмаса интернетте отырған кезде жасөспірім болсын, бала болсын, маған ештеңе болмауы мүмкін, мен не айтқым келеді, соны айта салам деп ойлауы мүмкін, бірақ оның артында қандай жауапкершілік бар екенін сезіну қажет бала. Дұрыс қой? Әрине дұрыс. Тағы зерттеу бойынша осы балалардың сауалнамаға қатысқан балалардың 90%-ы кибербуллингке ешкім ештеңе істей алмайды деген пікірде екен. Бұл енді қауіпті сигнал негізі. Мен де айтпағым осы еді. Жақсы, Ернат, рахмет ақпарыңызға, жалғастырайық.